Бисмиллахир-рахманир-рахим. Міне біздің түйеміз Қара Аспан деген жерге келдік. Мына 40 шілтен Құда қаласа мына жерде түйені түсіріп жатырық. Аруақтардың көтеріліп жатыр. Интервьюді апамнан аласыздар пока түсі түскінші. Саламатсыз ба апа? Саламатсыз. Қалай қош келіпсіздер ауыл екенімізге. Бұл жер енді тарихи әулиелердің тұлғасының ғайыптан келген ғайберен 40 шілден деп жатады. Мынау Ленгір жақтағы Қазығұрттың басындағы әулие бар 40 шілден деген. Бұл соның ұлы ұрпағы. Алладан ұл тілеген оқта, ұрпақ тілеген оқта, ғайыптан дүниеге келген ұрпақ шар болып түскен екен. Шарды түртіп жіберген оқта 40 өзімен бірге 41 болып ұшып кетіп, осы жерде өмір өткізген ғайберен 41 шілтер деген әулие. Бұл ғайыптан келген бүкіл аруақтың жолындағы жүрген, Алланың жолындағы жүрген, Алладан не тілеп келсеңіз, Алладан сұрағаныңыз аласыз. Парзант тілеп келген, парзант алған өзім көзім көрдім. Екі аяқтан басамай келіп, жүре алмай келіп атқандарды келіп жүріп кетті. Көзі жабылып, соқыр болып, көзді аша алмай операцияға берсе арғарай жауап жоқ болғанақта осы жерден келіп, көзі ашылып, сондай бұлбұлдай сайрап кеткендер өз көзім көрді. Бұл уақытысында бұл жер Қазақи тамдағы баяғы біздің қазақы кепе тамдар болған, 10 бөлме болған. Арыс өзенінің жағасында су тасқыны болғанақта, тасқында су кіріп, ішіндегі бәрін толтырып, қазір 5-еу қалған, 5-еу кеткен. Қоржын там, бір жағында кухнясы бар, бір жақтарында жаңағы детский тамдар, сол сияқты бөлмелер болған. Бұл ғайберен 41 шілтенің Самарқан менен Түркістан жолы бар, үңгір. Ол жолдың да уақытысы келе жатыр, ашылатын. Осы мынау қазіргі Беткейдің, жардың несінде кәдімгі бұрынғы саудагерлеріміздің көш бастап жүргендердің сол жерде жолы болған. Ол жол жабылған, ол жолдың ашамыз деп қаншама салынған күштер, бірақ ол ашылған жоқ. Өзінің тылсым дүниедегі осындай бір әрекеттерменен Алланың жолындағы жүрген осындай ұрпақтардың арқасында ашылатын кез келіп жатыр. Мына әулиенің осы қазір ғайберен 41 шілденің 40 қадам басып, бір әйелге, келіншекке аян келген. Сол жерде, бұл жердің бәрінде ілім, кітап. Соны жаңағы бой тұмарғып қазсаңыздар, сол жерден кітап шығады деп барып қазған. 2 жыл жүрген көрдік. 3-ші жыл ол әйелге семьясында не болған білмейміз, сол күйінде кемей кетті. Орында қазір жыңғыл шығып, үлкейіп, көбейіп кетті. Оның да ашылатын кезі келеді. Қазір осы жерден қазір оң беткейде жатыр. Бұл жердің тылсым дүниедегі бүкіл әулиелердің Қазығұрттың басында кеме қалған әулие болмаса неге қалған деген Қазығұрттан басталып жатырған әулиелердің ғайыптан келген ашатын бірақ көзі. Бұл Қорқыттың мына жерде Қараспан, мына жерде Қараспан сапқозы дейміз. Қараспан маңайындағы бұл әулиені ешкім біле білмейді, бірақ жұмбақ әулие. Біздің осыдан 30 жыл бұрын Алматының бір профессоріне бас ауырып, 20 жыл учетта тұрып, сол қатты ауырып, операцияға түсетін кезде аян беріп, алып кеткен түнгі сағат 3-те. Содан жиналып, жолға шығып, қалай кеткенін білмейді. Енді ол кездерде жолдың жоқ, машина жоқ, пойызбен келіп, аралап, жаяу келіп, осы жерге келген екен. Арыстанбаққа бару үшін осы жерден келіп, зиянат етіп барған адамның тілегі қабыл екен. Сонда 6 күндей жүріп, қайтып барып түскен уақытта бір нәрсе таппаған. Сіз қайдан келдіңіз? Мен оңтүстіктің әулиелерін аралап келдім. Онда әулиелерді аралап келсеңіз, сіздің басыңыздағы ештеңке жоқ. Бұл нәрсенің құдіреті, тылсым дүниенің құдіретіндегі, былайша айтқан уақытта ғайыптан келген ғайберен 41 шілтен. Сайрамда сансыз ба, Түркістан әтінен бап, отырарды 30 бап, баптардың бабасы Арыстан бап, ең үлкені кәләмбап дейді. Кәләмбап қаламның үшіменен сондай келген нәрсенің бәрін ашатын осы бүкіл оңтүстік өңіріндегі әулие әмбиелер, тылсым дүниедегі құдірет күштілер. Мадинада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Бірбекет дейді. Мына жақтан Маңғыстауда жатыр мысалға 300. Қаншама әулиелеріміздің тылсым дүниедегі ашылмай жатқандары. Мына жерге әулиелерге барып жүрміз, 45 жылдан бері аралап жүрмін, бірақ бірінші рет күле сойылып жатырған осы әулиеде, осы міне Замира ханым тұр.
осыдан 2 жыл бұрын мына қаста қыздар бар, мына жерде отырып осы Арыс өзенінің жағасында бір мен мал сойдым. Тек ол кезде келмедім, кейін келдім. Қара мал сойған. Қара мал сойған. Сол жерде мал сойылып, сол жердегі жаңа өзімнің араласып жүрген достарыменен осы Қобыз әуендеріне айтылды сол жерге. Бұл жерде бір қой болып тұрған жоқ. Бұл жерде үлкен қара малдар түсіп тұр. Деген уақытта бір 3 айдан кейін Айжамал апамыз өзінің ұрпақтарымен, бауырларымен келіп осы жерде қара мал сойды, тана сойылды. Ол кезде Замира ханым келді. Ол жерде де бір 20-30 адам болып, қобыз тартылып кеткен. Ол тылсым дүниедегі айта берсе, оның бұлақтың көзінің несі ашыла береді. Айтып отырған бұл әулиенің, әр әулиенің өзінің тән қасиеті күшті. Бірақ шексіз әулиелердегі ғайыптан келген ғайберен 41 шілтен деген бүкіл ғайып ашады. Ғайып ерен 41 шілтенің. Апа, қазір жалғастырамыз ары қарата. Құран оқып сояды да, қазір бәрімізді жинап жатыр. Ниетімізді Алла жасап атқаны мал Құдайымыз Алла тағала қабыл етсін. Қол жайып атқан кісілердің тілектерін отбасына, әулетіне деген тілектерін қабыл етсін. Алла құрбандығымызды қабыл етсін. Амин. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нa'буду ва ияка наста'ин. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Bilev attı Kur'an, salavat, iman, o sokulan Kur'an hayatının sevabına jayılgan Allah'andардың sevabı, tileklerin o kişilerдің ақ тілектерінің sevabı, Allah'ın razılığını şalmayı atkan, oysul qararının sevabı. 18 мың адамды жаратушы құдіреті күшті бір Алла тағаланың разылығы үшін болсын. Адам ата Хауананың өзіне, Алланың пайғамбарларына, Алланың сахабаларына, Алланың елшісі Мұхаммед алейхиссалам рухына бағышталып, әмбиелерімізге дүниеден өтіп кеткен аталарымыз, аналарымыз, бауырларымыз, батырларымызға арнайы баштадым. Арнайы зиярат жасап келіп отқан осы ғайберен 41 шілтен әулиемізге арнайы баштадым. Арыс өзенінің оң жағында, сол жағында жатқан күллі әулие әмбиелерге баштадым. Осында бүгін ол ниеттес болып отқан, қол жайып отқан осындағы апа, қарындас, аға, іні, бауырларымыздан Құранда мететкен әруақтарына бағыштадым. Осы құрбандыққа үлес қосқан кісілердің ата-бабаларының рухтарына бағыштадым. Жатқан жайлары жайлы болсын, қараңғы көрлері жарық болсын, ауыр топырақтары жеңілген, Алла алдарынан жарылғасын, Алладан рахым, пайғамбардан шафағат болсын. Бүгін ниетімізді, мал құрбандығымызды Алла тағала қабыл етсін. Алла елімізді тыныш етсін. Мерекелі, берекелі Қазақстан болсын, Құда қаласа, қазақ аман болып, Құда қаласа, бүгінгі ниеттер қабыл болсын. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil ahireti hasana wa qina azabannar. Allah özün razı ol, özün kabul al. Al. Сол ел кезіп, жер кезіп жүрген кезде, әулие армиялар ұрпақ болмай жатқан кезінде жәндегі аса таян лақтырып Алламен тілдесетін адамға жолыққан. Сол кезде аса таян лақтыратын адам бір бардым, бос қайттым, екі бардым, бос қайттым, үшіншінде алып қайттым, берді 39-ын дейді. Қостым біреуін 40 болсын дейді. Сонымен екеуі кетеді. Сонымен келгеннен кейін жәндегі әйел аяғы ауырлап жүкті болады. Сонымен ай күні жетіп босанған кезде шар босанады дейді. Шар босанғаннан кейін әйелі жылап атқанда, енді біреуінде кездік деп жатады, біреуінде бәкі деп жатады. Кездік деген кішкене пышақ болады, күйеуге тіл жібергенде 40 періште ұшып кеткен дейді. Көп адамдар келгенде сұрақ қойып жатады,
бұл жерде және қорымы қайда деп. Сол себепті бұлардың ғайып ерен 40 шілтен болуының себебі және ғайыптан туылған дейді. Және туыла салысымен ұшып кеткен жағдайы бар. Содан кейін енді осыдан жалпы 38 жыл бұрын, 37-38 жыл бұрын әкемізге аян береді. Аян бергеннен кейін мынау жаңағыдай күнбатыс жақта жардың тұсасында бір шал төбесінде тұрып, аяғымен түртіп көрсетеді. Менің үйім құлап қалды, мен анау қара киіз үйде тұрамын деп, осы жаңа шығыс жақты көрсетеді. Шығыс жақтағы киіз үй, мынау сіздердің артаңызда тұрған, мына жерден жаңағыдай топырақ көміліп қалған. Мына ішінде бос топырақ түсіп. Сөйтіп осы топырақтың ішіндегі бос топырағын алған жағдайда осы жаңағы қазіргі көріп тұрған үңгірді көріп тұрсыздар. Сол енді беруге археологтар келіп жаңағы көрген кезде жаңағы 6-7 ғасырда қазылған үңгір деп жатады. Оған дейін кім бар, кім жоқ. Жаңағы біз топырағын қазып кетсек, біз сізге данныйын айтып береміз дегеннен кейін папам тыныш тұрған нәрсені түртпей-ақ қойыңдар деп ештеңе ұстатып бергізмеген. Енді ол кісілердің айтуы бойынша жаңағы сүнниттердің кезінде дейді, сол кезде қазылған үңгір деп жатады. Енді бұл жерде жаңағы 4 тарапқа жол бар. Жаңағы құлап қалды дегені жер асты жол болған. Арыстанбаптан, Түркістаннан, Отырардан 4-ші жол жаңағы Меккеден шығатын жол болған. Енді әжеміз айтып отырады, 3 аттылы кісі қатал өтіретін жол болған деп жаңағы әжеміз естіген жағдайы бар екен. Сол енді біздің енді ортамызға небір діндердің кіруіне байланысты ол жол жабық әлі. 2015-те ашылады деген еді, өздеріңіз сияқты үлкен кісілер келген кезде, осы жолда жүрген кісілер келген кезде 2015-те ашылады деген еді. Бірақ енді діннің мәселесі өте қиын болып бара жатыр. Сол себепті ол нәрсе әлі ашылған жоқ. Ол енді Алла сәтін саса ашылар, Құдай қаласа, енді көріп жатсақ, Құдай қаласа көрерміз. Сол мынау батыс жақ бетте жаңағы 4 тарапқа кеткен жол дейді. Бұның жаңағы біреуге көрініп келеді, жас жігіттер болып келеді. Құдай қаласа Алла нәсіп етіп көрсетіп жатса, ал біреулерге орта жастағы кісілер болады, біреулеріне жаңағы 70-тен асқан шал болып келіп, жаңағы аян беріп жататын жағдай болады. Бұл жерде жаңағы дүние жүзінде қанша аң құс болатын болса, сол аң құстың бәрі осы жерде бар. Кімнің ниеті тура, енді бәрінің ниеті тура ғой бұл жерде. Ұрпақ сұрағанға ұрпақ жаңағы ниетіне қарай беріп ататын жағдай болады. Сол себепті енді өзбектер келіп жаңа оқыған кезде ғайып ерен 41 шілтенде оқиды. Неге бір шілтенді қосып десе, біреу дүниеден келіп, дүниеден өтіп отыратын болғандықтан, енді олар жаңағы шырақшыны қосып оқиды екен. Енді ол бір адам жаңа дүниеге келіп, дүниеден өтіп отырады деп отырады. Сол себепті біз қосып оқимыз деп жатқан жағдай болады. Енді жаңа көкемде жаңа ғайып ерен 41 шілтенде оқып жатыр. Ол да енді Алла сіздердің ниеттеріңізді қабыл қылсын. Қысқаша әрі нұсқа осы. Сұрақ болса қоя беріңіздер, шамам жеткенше жауап беруге тырысамыз сіздерге. Мынау шырақта қатысқан бар, қатыспаған бар, осы шыраққа Алланың періштелері түседі дейді. Мынау пендем Алладан не тілеп жатыр деп. Тілекті Алладан тілеңіздер. Тілекті кімге тілейсіздер? Отбасыңызға, ұрпаққа тілейсіздер, өзіңізге, елімізге тілеңіздер. Ауыратын жер болса қыздырып басыңыздар. Осы шыраққа Алланың періштелері түседі екен. Мына пендем Алладан тілеп жатыр ма жоқ? Пендеден тілеп жатыр ма деп. Бүкіл тілек Алладан тіленеді. Беретінде, қоятында, алатында, бермейтінде бәрі бір Алла. Түсіндіңіздер ғой? Сондықтан да барлық тілек Алладан тіленеді. Қазір жібереміз, жылдам істеңіздер, анатамға да жібереміз. Ондай шырақты орап үйлендер, дәуде ол болмайды, ол самаурын қойып жатқан жоқ қой. Сондайлар жақпай қойын десең, ренжиін деп тұрады бүйтіп. Маған өзі айтып қойды, бағана есіктен кіргенде үйіңе барып жатыр. Үйіңе жақсы, үйі барып жақсы. Kan assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya Allah, ya Rabbim, Allah, ya kudreti güçlü Allah, özün korgan bol, Allah ettirlegen, осы кісілердің мына ақ тілектерін Алла тағала қабыл етіп кеткендерін Алла тағала өзің келтір, кемтіктерін Алла тағала өзің толтыр. О, бақи болып кеткен әруақтарымыздың шырағын жақ, өзіміздің шырағымызды жақ, өсіріп отқан ұрпағымыздың шырағын Алла тағала өзің жарқыратып жаға бер. Ақ тілектерімізді өзің қабыл етіп. Ей! Жақын жерлер, арып жіберем. Долайын шырағым, атымдан қалын шырағымды жағатын шырағым деп апалар айналған. Ол шырақ, сол шырақ. Ешкім жағылатқан жоқ.
Kol geçti şey. Ağzı. Şiddet verme. O ortaya koyacak. Hayır da bacı koy.